Жақын жаңалықтарынан Ақштың Нью-Йорк қаласында болған терактіні Даиш ұйымы мойнына алды. Бұл туралы бүгін Рейтер агенттігі хабарлап отыр. Қазанның 31-де төменгі Манхэттенде жасалған шабуылдан 8 адам қаза тауып, 12 адам жараланған. Оларды Өзбекстаннан келген 29 жастағы Сайфолла Саипов көлікпен соқты. Ол мұндай қылмысқа Даиштың үгіт-насихатының ықпалымен барғанын мойындады. Президент Дональд Трамп Саиповты өлім жазасына кесуге үндеп отыр.